Астаналық цирктің алдында, алаңында үлкен іс-шара өтіп жатыр. Бұған этномәдени бірлестіктердің творчестволық ұжымдары қатысуда. Бұл іс-шара дәстүрлі түрде өткізіледі. Этномәдени бірлестіктердің ұжымдары, шығармашылық ұжымдары қатысуда. Оның ішінде балалар ұжымдары, үлкен адамдардың ұжымдарымен. Өзі жаралған ел жүріші, сырда сұлу көріші, нұрда бидай ырысы. Бұл іс-шара этносаралық қоғамдық келісімді нығайтуға және достықты нығайтуға арналған. Кәрі ағашқа жасағаш күйеу болған, біздің елге талтанбай күйеу